кетіп солай короче отырғанбыз әңгімелесіп. Көргендеріңіздей фотоларда Наурыз очкимен түскен. Мен кішкене енді намектап былай айтқан ғой, фотоға очкимен түсесің ба дегендей. Сосын иә, специально вот кеше қатысушылар тиісті дейді да менің очкиме. Кеше қатысушылар сол очкиіңді кимейсің ба деген кезде мен специально принцип сұрап қалдым да, вот енді очкиді киіп постоянно. Енді шешпеймін дейсіз. Енді шешпеймін. Керемет. Принцип ұстап қалған. Күшті. Иә, сондай екен. Өзі сразу былай кескенде айтып кетті. Сразу айтып қояйын дегендей. Мен былай орысша айтқанда по понятиям өскен жігітпін дегендей. Солай. Мысалы, мына жері кішкене мен қалай айтсам болады, бір түрлі болып қалғаным. Бізде бір принцип бар деді. Мен өскен жерде, мен өскен ортада, достарында бір принцип. Мысалы, бір қыз жоқ десе, ол қызды прям білмеймін енді не істесең оны істе, бірақ оны қарату керек. Ол қыз 100 рет жоқ десе де 101-ші рет иә деу керек дегендей ше. Иә дегенге жеткізу керек. Иә дегенге жеткізу керек. Мен айтам да, өмірінің соңына шейін жоқ деп өтіп кетсеші. Сосын өлетін кезде иә десе болды деді ғой, короче. Мәссаған. Сондай принциптар енді бар екен. Жігіт бір сөзді болу керек қой, бір істі бір. Ал Мерей жоқ десе демек сіз сонда да келе бересіз, е? Әрине келем. Иә демегенше әрине до конца бар. Наурыз, қош келдіңіз. Жаңа айтып жатырсыз ғой, шыққаннан кейін адасып кеттім дегенге мүлдем сеніп отқан жоқпын. Жоқ, адасқан жоқ. Остановкамен жетіп қалған кезде жазды деп жатырмын. Жоқ, сіз неге Мерейді до конца күтпегенсіз? Өйткені Жандостың үміткері бар, біз Хуршет екеуміз. Сіз бізбен бірге келе жатсыз да? Сіздермен қайтты ма? Жоқ, біздің ізімізден кетіп бара жатыр да, бәрі шықты. Студиядан бәрі шықты. Бірақ бізбен бірге кетіп бара жатыр да, Мерейді күткен жоқ. Күткенде былайға, күтпегенде. Мен кездесуімді білмедім. Эфирден шықтым. Бірінші эфир ғой менде енді бұл енді. Кішкене қобалжулар болды, не істерін білмей қалдым кеше эфирден шығып. Жаңағындай звоноктар келіп атты. Солардан кейін не істерін білмей қобалжып қайтқан жағдайым болған. Сол кезде маған Мерей жазды, қайдасы деп. Мен айттым, осындай остановкаға келіп қалдым. Жаңа ханым айта кетсем бола ма? Мерей, сен студияда біткен, кеше эфир біткеннен кейін сразу шыққан жоқ сияқтысың ба? Өйткені мен қателеспесем 15-20 минутта тұрдым. Сол кезде менімен амандасып, содан кейін бір 20 минутта сыртта тұрды. Сен, значит, өзің ең соңынан жұмыстарын бітіріп, осы эфирден солай шықтың. Менің өзім ойым. Мен қандай жұмыстарым бар басқа? Жоқ, осы жерден деймін да, сен кеш шықтың деп ойлап отырмын. Өйткені бәріміз шықтық сыртқа. Сыртта тұрдық біз, әңгімелесіп тұрдық. Сол кезде менімен келіп амандасты. Где-то бір 15-20 минуттай тұрдық сыртта. Жоқ, жай қимылдайтынымда ең соңғы шығатынымды мен признавать етемін, мен ең соңғы шығам. Бет әлпетімдегі макияжды кетіріп дегендей ше. Бірақ бұлай 15-20 минутқа кешіктім деп ойламаймын, мен шықтым. Мысалы, Санжар мырза да көрді мен шыққанымды сразу. Жаңа кездесу барысында да айтып жатыр ғой, әңгімелері жараспайды деген сияқты ше. Шынымен де екеуі 18-де болғаннан кейін ба, екеуі де бір мектеп оқушылары сияқты. Сол Диана ханым негізі бар ғой, айтайын дегенім, Наурыз бар ғой, енді былай аймен болса да менен кішкентай екен. Кеше сырласу бөлмесіне отырмыз ғой, 2003-тің енді соңы шығар деп ойлаған ғой, потому что маған 2003 десе бәрібір де бір үлкен енді жігіт ретінде көрем да мен. Бұлай 2004 десе білмеймін енді өзіме кішкентай бола сияқты кәдімгідей. Ай бұл. Мәссаған. Бүгін гүлдердің күні болып отыр бізде. Әсіресе раушан гүлдердің күні. Бұл гүл өте әдемі екен. Өте биік. Өте әдемі. Мөлдірге. Оля, келіңіз. Хаты бар, гүлі бар. Ау? Хаты бар. Хаты бар дейді Фархат, рахмет үлкен. Гүлді қызат тез, гүл искеңіздер, гүл искеңіздер. Ал енді бұл кімнен деген сұрақ қой барлығымызды мазалап тұрған. Досан мен жібердім дейді. Хатында дейді. Жандос ар жақта көз жетіп үлгеріп жатыр оқуға. Здравствуйте, хорошего дня, вы лучшая Азик. Азик. Азик? Азат шығар, Азат. Мөлдірдің несіне бір нәрсе түскендей күліп жіберді. Азат емес пе? Білмеймін, Диана ханым. Азик деп ергілетпейтін бедіңіз? Жоқ. Бірақ сізге сіз деп тұр, Азат сізге сен дейді ғой. Я. Азик деген демек басқа біреу сіз деп тұр. Ал?
иә сол керемет. Енді Азикқа енді не айтамыз, бірақ бұл кісінің үміткері бар. Қайрат мырзаның лақап аты Азик емес пе екен осы? Диана ханым, енді қанша күн болды үміткерімізбен ортаға шығып, негізі таныстық тоқтаған бізде. Соның құрметіне жіберілген гүл шоқтар. Енді ол кісінің шаруалары қазір шығып қалғанда шұғыл эфирге келе алмаймын деп айтты. Өкінішті. Демек таныстық тоқтайды. Таныстық тоқтайды. Мен үміткер күтемін. Мөлдір ханым кішкене сөйлей алмай қалып жатыр. Иә, Диана ханым, таңғалып отырмын негізі. Жандос, Азик деген кім? Сіз күнде Мөлдірмен бірге қайтып жүрсіз? Жандос, ақша берем, айтыңызшы. Жоқ, мен сұраған жоқпын ондай Азик па басқасы ма деп. Бірақ Мөлдірдің өзі айтқан дұрыс шығар бұл жерде. Мөлдір білет негізі, сразу эмоция беріп қойған да, күліп. Диана ханым, үміткермен таныстық тоқтаған прекрасно білет Мөлдір, және де сол Азатқа ма айтып қойған сияқты, сол үшін гүл жіберіп жатқан сияқты. Мәссаған. Жоқ, Диана ханым, мен Азатпен сөйлесіп жүрген жоқпын негізі. Енді Мөлдір білет деп отыр ғой, сізді айтсаңызшы, интрига қылмай. Иә, жіберген адам студияға келсін. Күтемін осы жерде. Күтеміз. Азик, сізге сәлем. иә сол Мери, сіздің әдемі әңгімеңізге оралайық, тамаша кездесулеріңізге. иә енді айлармен болса да білмеймін. 2004 сіз үшін кішкентай. 2003 сізге жақсы. Жақсы да 2004 болса бір қалай айтсам болады, братишка деген. Өзімді апа сезініп жатырмын. 2003, 2004 деген сайын. Сол негізі бар ғой, Диана ханым, мен осы жерде қатысушыларды енді түсініп жатқан сияқтымын да, неге кішкентай дей береді мен. Өйткені кеше келді ғой Наурыз маған. Мен 2004-пін дейді да, аузым ашылып қалған, мартта туылған күні. Менікі январьда. Сіз де 2004-сіз. Бірақ бастамасы болғаннан кейін ба білмеймін, өзімді бір үлкен сезінем ғой енді, неге білмеймін. Сол өзіме кіші болып көрінді да. Өзіңізді 2000 нешеге сезінесіз? Мен ба? Шын айтайын ба? Бір 2000-2001-ға сезінем негіз. Диана ханым айтып кетсе бола ма? Қазір айта салайын бір минут. И сол үшін былай, қалай айтсам болады, бірақ жасқа мен особо қарамадым, просто мына жерде әңгімемізде жараспады да, былай әңгімемізге қарасақ, былай қалай. Жалпы сіздер әңгімелеспеген сияқтысыздар, Мерей. Жоқ, әңгімелескенде былай енді сұрақтар қойылды ғой, бірақ менен де сұрақтар шығып кетті ма, Наурызда еш нәрсе қойған жоқ, сондай болып кетті өзі. И тура бір братишка сияқты көрдім мен. Шын айтайын, өзімнен кішкентай бір туысқан. Демек, жас айырмашылығын сіз сездіңіз. Иә, бірақ ол былай айларда саналған жоқ, именно әңгімеге келген кезде сол көрініп айтып кетсе бола ма? Ізбасар мырза. Енді былай қарап отырмын, енді жассыңдар ғой, енді бұлар енді сендердің таныстықтарың қандай бір мектептегі бір жаңадан танысып, болмаса бір жаңадан оқушы келіп, сонымен бір сабақ біткеннен кейін үй жағынан шығарып салатын кездер болады, бір ештеңе айта алмайтын. Екеуің иығында 2 сумка деген сияқты. Сондай бір таныстық болған сияқты. Бірақ енді Наурыз, саған айтайын, жаңа сен айтып жатсың ғой, бізде папа не айтайын, андай мындай, біз жаңағы бір неткен қызымызды до конца сындыруымыз керек, бүйтуіміз керек деп. Неге сен қыз адамға ондай нәрсе айтпа? Сен лучше өзің ісіңмен дәлелде ондай нәрсен, егер өзіңе ұнап жатса. Одан кейін Мерей, саған айтайын деген, сен жаңағы адасып кетті, мен таппай қалды, мен мынандай жүріп тұр едім, мындай жаққа кетіп қалдым деп айтасың. Мен сен былай айтатын едім, сен андай бір елік болады ғой, қуса ұстатпайтыншы. Тура сондай отырсың сен, кәдімгідей алшақтатып, өзіңе кіші екенін білдіртіп. Енді түсініп отыр мен, бұл таныстық дейді ұзаққа бармайтын, мен примерно біліп отырмын, өйткені скучный таныстық дейді ғой берді. Наурыз мырза, сіз енді ақыры көшеде өскен жігіт екенсіз, енді көшеде қайта нағыз қыздардың бір бабын табатын, ебін табатын жігіттер ғой. Сол бір тәсілдерді пайдаланып, бір әңгіме дүкен құрып, қыздың көңілін аулап деген сияқты. Сіз келдіңіз, сіз мына жаққа қарадыңыз, Мерей мына жаққа қарады, сонымен ортада қызық жоқ. Таныстық егер жалғаса, мен көңілден шыға алам. Бұл кеше тек бірінші эфир болғаннан кейін, кеше ғана көргеннен кейін қол алжу болды, сосын не айтам, қандай сұрақтар қойсам болады дегенде, енді мен бірінші рет көріп отырмын ғой. Бұрында эфир көрмеген вообще, мен бір-ақ рет көрдім, Мерейді бір-ақ рет көрдім эфирден, бірақ несін. Сондықтан менде қол алжу болды, қандай сұрақ қойсам болады, не істесем болады бірінші рет көргеннен кейін. Сосын мен көп сұрақ қоя алмадым. Енді жалғасса, таныстық жалғасса, бұдан да қызықты болады деген ойдамын. Нұрсұлтан? Наурыз, қош келдің. Енді жаңағы айтып жатсың ғой,
әңгіме барысында айтыпсың да енді ана мен районда өскенмін деген сияқты, сосын бізде бір принцип бар деген сияқты ше. Саған на будущее айтайын, бұл қыздарға вообще қызық емес тема негізі. Бұл қыздарға сен районда өстің ба, далада өстің ба, айдалада өстің ба, вообще қызық емес. Сенің оларға қызық сенің ухаживаниең ғана. Ал мына жерде енді кішкентай балалардың таза әңгімесі болып тұр, бірақ Мерейге айтқым келеді, енді болашақта тағы да бір үміткерлер келіп жатса, тағы да кездесулер болып жатса, сестренкаңды қоспасаң деген ойдамын да, өйткені өздерің бір-бірлеріңе жатырқап әңгіме айта алмай отырғаннан кейін сестренкаң келгеннен кейін вообще әңгіме айта алмайсыңдар сендер. Үшінші адам болған дұрыс емес деп ойлаймын мен негізі кездесуде. Наурызға айта салайық, сосын андай нық өзіңе сенімді сөзбен айтқансың ғой, жоқ деп айтып қалған күннің өзінде қайтадан мен талпынысымды тоқтатпаймын деген сияқты. Қазір жоқ деп айтып қалып жатса, қандай қадам қолданасың? Жоқ деп жатса, тағы да үміткер болып келем. Ол болмаса, осы жерге қатысушы болып келсем ба деген ойда отырмын. Негізі ондай қалауыңыз бар, я қатысушы болып өз бағыңызды сынап көруге бар. Жоқ, қатысушы болып келдің делік та. Келгеннің өзінде, бірақ үміткер қабылдайтын қатысушы емес. Бірден айтайын. Мерей үшін келем, Мерей үшін. До конца я деген сөзін алып кету үшін ғана келем. Ал егер қатысушы болып та қажет емес, сіз ренжімеңіз, келсеңіз келерсіз, бірақ мен сізді бәрібір қабылдамаймын деп тұрып алса не істейсіз? До конца барам. Қалай болмасын, до конца барам. Мәссаған, не деген бұл жігер, не деген батылдық. Менде Мерейге сұрақ бар да, қош келдіңіз. Гүліңіз өзіңізге әдемі жарасып кетті негізінде. Құшағыңыз толып отыр. Рахмет, Диана ханым. Енді Мерей осы жерде бәріміз үйреніп қалдық қой, барлық қатысушыларды, барлық емес енді кейбір қатысушыларды аңға теңеп, жануарларға теңеп сөйтіп жүр ғой енді. Кеше өзіңіздің айтқан сөзіңіз бар да осы жерде. Кішкене жақын танысып, былай білейін, сосын барып мен айтам қандай аңға, жануарға ұқсайтын деп. Енді соны білдіңіз ба, қандай жануарға ұқсайды екен? Мәссаған. Мен енді қатты ренжімеңіз, бірақ бір аңға ұқсаттым енді. Ұқсаттыңыз? Жабайы мысықтар болады ғой. Қалай айтсам болады андай. Орысша айтқанда, қазақшасын білмей тұрмын да просто. Орысша айтқанда ана рысь дегендер болады ғой. Құлақтары бір басқаша. Рысь деген ол жыртқыш, сондай керемет аңдардың бірі, сілеусін, қателеспесем. Сілеусін деген күшті ғой, е? Бұл бір негіз осыған дейін айтылған теңеулерге қарағанда комплимент болды қайта. Сондай бір жабайы мысық сияқты да. Неге жабайы? Адамдардан қорқса да, былай адамдардан алыс ұстаса да, бірақ бәрібір де адамдардың маңайында жүретін бір мысық сияқты. Сондайға ұқсатты. Өзінің көзқарасы да, қалай айтсам болады, менде Диана ханым еще мынандай бар да, Наурыздың көзі жасыл ма, көк па, сондай. Иә? Көк. Жасыл. Сондай жасыл көк, сондай көздерге мен қарай алмаймын. Сондай көздерге мен қарай алмаймын, білмеймін. Неге? Қорқам, білмеймін. Қорқасыз? Былай ішіңнен айтады ғой, орысша айтқанда смотрят в душу дейді ғой, тура сондай сезімде боламын. Сол үшін былай отырасың ғой енді. Қоңыр көзді, қара көзді адамдарға қарай берем былай. Бізде кімде Хуршеттің көзі жасыл білемін. Нурка, сіз қорқпайсыз ба жанында жүргенде? Сіздердің көздеріңіз түнде жанат дейді. Менің көзім хамелеон, Диана ханым. Өзгереді? Өзгереді, әртүрлі. Мен киген киімге байланысты өзгереді. Киген киімге? Яркий кисем, яркий жаққа қарай, темный кисем, темный жаққа қарай, сондай өзгеріп тұратын несі бар. Бірақ біз екеуміз енді қатысушыларымыз осы жерде отырмыз, бірге тамақтанып қалатын кездер болады. Бүйтіп сенің көрмеппін, что мен саған қарап сөйлеген кезде сұрақ қоясың ғой маған, енді сұрақтың жауабын айтқан кезде басым бүйтіп салбыратып тұрған көрген жоқпын, сен маған тік қарайтын тұғынсың да. Хотя менің де көзім жасыл. Жоқ, сіздікі өзіңіз айтып кетіп жатсыз ғой, хамелеон деп. Ал Наурыздікі кәдімгідей выраженный жасыл. Жарқын жасыл. Жарқын. Наурыз, ассалаумалейкум. Очкиң шешіп отырасың ба, түріңді анық көріп отырайық. Бол. Мерейге бір қарап жіберіңізші өзіңіздің жасыл көздеріңізбен. Мерей, қараңыз. Жоқ, көзде тұрған негізі ештеңке де жоқ деп ойлаймын. Мен айтып жатқан жоқпын бұл жаман деп. Просто бұл лично өзімен қатысты. Сондай не бар? Жоқ, мынандай мәселе ғой, Мерей саған осы мен уже бірнеше рет айттым, мен лично өзім айттым да. Енді қалжың деп түсіндік, жастығың деп түсіндік, кішкентайсың ғой деп түсінікпен қарадық. Мені кәрі қасқыр дедің, жарайды, ол маған қатты бір көңіліме тиген жоқ, ұнамаса. Қалғандарына ұнамайтындай қылып айттың, біреуді кәрі түлкі дедің, түйе құс дедің, енді қазір жабайы мысық деп отырсың да. Бұл кісінің де жігіт қой, тем более әке шешесі көріп отыр да эфирде мысалға да. Мысалы сен осындай теңеулеріңді үйдегі әке шешең, әй қызым ондайды қой деп ескерту айтылды ма саған? Енді бұл Наурыз өзімен кеше күннен бері сұрап жатыр. Тікелей ата-анаңнан сондай ескерту болды ма? Ата-анамнан ескерту болғанда, қалай айтсам болады?
менің бір ғана ошибкам бар, мен секілді сияқты деген сөзді ұмытып кетемін, тек қана сол. А негізі құсатқанның барлығы нормально деп ойлаймын, өйткені бұл менің жеке ойым. Жеке ойың ғой, просто өзің сырттан өзің де айтасың да, дәл осы қасында күні кеше эфирде отырып қалған кезде осы әркімді бір сөйтіп теңеп қателікті істеп жүрмау деймін деген сияқты, өзің қателік екенін түсініп тұрсың сол нәрсені, бірақ сол нәрсені доғартпайсың да сен соңына дейін істей бересің. Ол нәрсені ескерсек кішкене, просто тағы да қайталап айтамын, эфирдің ар жағында отқан мысалы осындай жігіттердің, тәп-тәуір жігіттердің болашақ саған келетін үміткерлер болатын шығар, қазір тоқтайтын шығар білмеймін, жігіттердің әке шешесі не ойлап қалады деген сияқты сұрақ туындамай ма? Бізде жарнама Қосылайық жобасы ортада Мерей және Мерейдің үміткері Наурыз мырза. Бізде биология, зоология сабағы басталып кетті. Бүгінгі тақырып сілеусіндер және олардың тіршілігі. Ержігіт мырзаға айта кетейін деген едім. Бұл жерде айтып жатырмын ғой, ең басты менің ошибкам бұл жерде секілдісің сияқты деген сөздерді ұмытып кетіп жатырмын да. Бұны сіздер лично өздеріңізге қатысты қабылдап жатсыздар. Мен мысалы сізге айтып жатқан жоқпын. Бол сіз қасқырсыз, кәр қасқырсыз дегендей. Мінезіңіз соған құсайды. Мен мінездеріңізді салыстырып жатырмын. Мінездеріңізді құсатып жатырмын. Және де мінездерді былай құсатуға болады деген ойдам. Мен мысалы Ізбасар ағаға да кәрі түлкі деп кеттім, секілдісің деген жоқ. Кәрі түлкі демедіңіз сіз? Бұл түлкі. Сол секілдісің деген сөзді ұмытып кеткенмін, сол менің ошибкам. Мен бұл жерде мінездерді салыстырып жатырмын да. Бұл жерде мен келе салып сіздерге айтсам, ол бір жөн екен. Мен бір айдан кейін ол әңгімені шығардым. Мысалы, сіздерді көрдім, зерттедім, қандай адамсыздар, примерно түсіндім дегендей. Менің ойымша сол тек қана сол адамды зерттеп біліп, осы жерге целің тек қана біреулерді жануарларға теңеу сияқты болып көрінеді да сырттан просто. Сол нәрсені кішкене доғару керек деп ойлаймын саған негізінде. Басқа нәрсеге теңесең болмай ма, не сонда именно жануарға теңеу керек па? Мысалы, жәндікке теңейін ба? Көрінбе сен қара, көрінбе өзің жәндікке теңейін ба? Одан бетер төмендеп барасың. Или өсімдік, басқа нәрсеге теңеу бір жақсы. Бұл жер саған жануарлар әлемі емес, Мерей. Саған деген мына жерде өткенде Диана ханымның өзі ескерту айтқан кезінде сен сол сөзді кешіріңіз, мен айтуым керек деп сен артынан айтып тұрсың да. Сен не жеп өскен адамсың өзі? Сен малдың жегенін жеп өскен адамсың ба? Тамақ жеп адамның, сен сау адамдармен осы жерде отырып, сен сондай әңгіме теңеп отырсың. Сен сияқты деген нәрсені де айтуға мына жерде не имеешь права. Мен айтсам бола ма? Енді мына жерде сұрақ болып, кешіріңіз. Мына жерде сұрақ болып тұр ғой. Жаңа принципім бар деді, я? Сізге Мерей, очкиін шешпеймін, я принципиально шешпеймін деді. Но бір ақ сөзден принцип өзгерді, очкиін шешті. И тура сол, мен сөйлеп алайын, кешіріңіз. И тура сол сияқты сіз жаңағы өзіңіздің по понятиям деген сияқты ситуация бар, өзіңіздің принципіңізді өзгертесіз ба? Мысалы, қыздардың артынан до конца я демейінше барам деген сияқты, ол да принцип өзгеру мүмкін ба? Өзгермейді. Жаңа ханым, өтінген соң шештім мен. Өтінгеннен кейін шешті. Нұрсұлу ханым былай ғой, жаңа сіз айтып жатсыз ғой, енді ауыр айтып жатсыз, енді малсың ба, не жегенсіз деген. Өйтіп сіз жалпы оған өйтіп сөйлейтін, сіз оған ешкім емессіз, былай қарап отырған. Сіз бұл жерде мұқтаж адамсыз да, негізі өзіңіздің теңізді тауып келген. Ал ол жігіттің өзі ең басында келген кезде сөзі болды, мен қандай аңға теңейтін маған ұнап қалып еді, сол маған қандай аңға теңейді екен, мен соны білуге келдім деген өз бір сөзінде бар. Сұрады, жауап берді, болды, оны болатын бірінші эфирде өзім кеше сұрап келдім. Енді сілеусін атап отқаныңыз ұнап отыр ма сізге? Жоқ, ұнамағанда емес просто. Бұл Мерейдің өзінің қарап отырсам стилі сондай сияқты бұл жерде. Әр қатысушының өзінің бір стильдік несі бар, мәні бар, дұрыс па? Сондықтан бұл Мерейдің де бір стилі сияқты бұл. Жарайды, сіз қатысушы болсаңыз, сіздің стиліңіз қандай болады? Ерекшелігіңіз? Ол белгісіз әлі, оны көре жатармыз. Оны әлі қарастыру керек, иә? Түсінікті. Диана ханым, мен айтып жіберейінші. Индира ханым. Мен түсінбеймін да, сен әрқайсың сөйлеген кезде сен неге олай сөйлейсің деп өздерінің манераларың бар да. Мерей, шынымен жасы кіші болса да, кішігірім психолог сияқты. Бұл кісі де мінезін айтқан кезде салыстырып секілді деп айтады. Сен сондайсың, сен ондайсың деп жатқан жоқ. Секілдісің, ұқсайсың, сол мінезіне келеді деп жатыр. Ал еш уақытта бірақ Нона ханым сізге сіз мал сияқты, малдың тамағын жеп өстіңіз ба деген, енді сіздікі мүлдем дұрыс емес деп айтамын. Мүлдем дұрыс емес. Ренжімеңіз енді. Гүлназ ханым, сіз өзіңіздің қандай тонмен қалай сөйлейтініңізді білесіз ба? Негізі ылғи да алдында да сөйлеген кезіңізде Мерейге қарай, енді не дегенмен сіз үлкенсіз, бірақ ол сізден қайда кішкентай ғой. Шыққаннан кейін көрдіңіз ба, сіз қандай тонмен оған қалай сөйлегеніңізді жекіріп? Шыққаннан кейін де сөйледім, я мен бірнеше рет айттым. Өйткені ол мына жерде отырып маған, сен психсың деген нәрсеге өткен эфирде бұл мені әкеліп тіреді. Гүлназым, бұл жас қыз,
Иә, мен оны не отрицаю. Мен үндемей жүрмін неше эфирдан бері негізінде. Ол әлі мама папасының қасынан шығып көрмеген қыз. Бұл әлі қиындық деген не екенін білмейтін қыз. Бұл былай айтқанда мәпелеп отырған қыз ғой осы кезде ата-анасының қасында. Мен айттым, иә, мен өткенде айтқым келген. Бір айтты, ер жігітке айтты. Кімді хамоға қойсың деген сөз, ол малсың деген сөзбен бірдей, Гүлназым. Жоқ, жарайды енді сыйластық деп жатыр ғой. Ол қыздың бізге дегенде сыйластығын көріп жүрді, біз де оған айтып жатырық, бірақ олай қатты айқайлап емес. Жай өзіне түсіндіріп. Ақырын айтқан мен неше рет айтып түсінген жоқ. Жоқ, анаған былай деді, маған былай деді деп айтып жатсыз да, бірақ сіз солай айтты екен деп, оған да соның жаңағы өзіңіз айтпақшы дәрежесіне түсіп, өзіңіз сондай айту керек деген сөз емес қой. Бірақ малдың жегенін жеп атсың ба деген енді жаман сөз ол. Мына жерде айта кетейін деген едім, Нона ханым, мен сізді ешқашан псих дегенге теңемегем, сіз мені дұрыс түсінбегенсіз. Мына жерде артыңызда отқан Мөлдір ханым енді психолог қой, содан сұрасаңыз болады. Психологқа баратын адамдардың барлығы псих емес. Мысалы, психологқа неге обязательно енді бір психические заболеваниямен бару керек па не? Бір травмаларды, бір обидаларды, или мысалы әр адамда сондай болады, өзіңнің ішіңдегі сақтап қалған ренішіңді айтқан келіп тұрады. Бізде былай ғой енді психолог пен психотерапевт пен психиатрды қоғамда жиі шатастырады. Ал психикалық ауытқулары бар адамдар көп жағдайда психотерапевт пен сол психиатрдың көмегіне жүгінеді. Ал психолог дегенге мен де бара аламын, сіздер де бара аласыздар. Мөлдірге мысалға консультация алу. Иә, және де сол эфирде мен сізге айтқан психологқа может барып көрерсіз дедім. Өйткені ішіңізде жиналған көп ренішіңіз бар сияқты дедім. Мен сізге психотерапевтқа барып бір аурусыз анау мынау деген жоқ қой, мен сізге кішкене дұрыс түсініп алыңыз. Екіншіден мен сізге айтатыным, менің қандай тамақ жеп өскенін осы сіздің шаруаңыз болмау керек. Ата-анам маған ең күшті тамақ беріп өсірген, шүкір, Құдайға шүкір. Және де үшіншіден қиындық көрген ба, көрмеген ба, сіз оны білмейсіз. Және де Гүлназым айтып кеткендей, сіз менен қалай айтсам болады, енді үлкенсіз ғой. Және де осы уақыттың арасында әрине өміріңізде бір испытаниялар болады. Менің де алдымда өмірім бір 100% барлығы күшті болады деп айта алмаймын. Менде де испытание болады. Және де одан өте білу керек болды. Диана ханым, енді бұл жерде мен Нонаның сөзіне қосыламын. Действительно, жасы 18 жаста болып алып, мына жерде не то, что мен қазір өзімнің жасым үлкен, бізді сыйла дегенде емес, прям асыра сілтеп сөйлейді, жаңа малға теңеуді. Енді сен өзің отырып алып, мына жерде бүкіл қатысушыларды, бүкіл дей берем, кейбір қатысушыларды малға теңейсің, иә? Бірақ саған кішкене бір ауыр айта қойып еді, бір қандай тамақ жеп өстің деп, сразу уже андай защитная позиция кетіп жатсың да. Ал Индираға келетін болсақ, Индира сен де мына жерде бар ғой, тоның иногда қатты шығып кетеді, кішкене өзіңізге де қарап айтуыңызға болады. Жоқ, Моля, былай ғой, сен бірінші өзің сұрадың да, мынаны қандай аңға теңейсің, өзің сұрап алып, енді аузынан шығарып алғаннан кейін, оны қайтадан дұрыс емессің деп анда екі сөйлеп отырсың мына жерде. Сен өзің соны қаладың ғой. Жоқ, енді өзі айтып кеткесін, мне интересно было. Оны негізі сен қоймасаң, ешкім қоймайды еді. Негізі көбісі оны ұмытып кеткен еді, сен өзің қазбалап қойдың, Моля. Дұрыс. Диана ханым, мен айтайыншы. Жарайды, бұл жерде Мерей, сен мысалы өзіңді 100%-ға танып алған адамсың ғой, өзіңді неге теңейсің? Қандай жануарға теңейсің? Мен өзімді теңей алмаймын. Менің қасымдағы адамдар мені теңей алады. Мен айтайыншы, Зухра ханым сізді теңеймін дейді. Жоқ, мен бұл ситуация бойынша былай айтайын деп тұрмын, енді бір кішкене қатты агрессиямен айтқанда дұрыс емес шығар Мерейге. Просто Мерей, жаңағы сен үміткерің, Наурыз мырза сенен сұрады, иә, мен қандай аңға құсаймын деген сияқты. Сен оған айтқаның дұрыс та шығар, өйткені оған қызық болды ол. Ал просто кейбір қатысушыларға ол ұнамауы мүмкін да. Осылай жұмсақ тонмен жеткізейін. Просто өйткені алдында действительно Диана ханым да саған айтты да, сонда да сен теңедің. Кейбір адамдардың көңіліне, намысына тиіп қалуы мүмкін. Сондықтан ол теңеуді сенен біреу сұраса, Мерей, мен қандай жануарға құсаймын деп сұраса, сен айтсаң болады. Ал құсам өйтіп айтпаған, сұрамаған адамға өйтіп айтқан кішкене обидно. Диана ханым, айтшы ана жерде Мөлдірге күлкім келіп отыр да, сіз өзіңізге қарап алыңыз. Мөлдір, мен сен туралы ештеңе айтқан жоқпын. Сенікі менен екі есе өтіп кетеді айтқан кезде әңгімелерін. Сол үшін кішкене айтатын кезде шамалы өзіңде өзіңе қарап ал. Жарай ма? Гүлді ұстап алдың ба қолыңа? Бақытты болып ыржиып отыра берсейші. Жоқ, енді Индира ханым, мен қалай отырам, бақытты болам ба, бақытсыз болып отырам ба, сізден сұрамаймын. Мөлдір қоя сал болды. Қоям ба, қоймайын ба, тоже сізден сұрамаймын. Мына жерде бар ғой. Ешқашанда сіз мына жерде жүрегі қара, ниеті арам деген сияқты жұрттың жекесіне өтіп, ешқашанда ол рас қой, енді ниетің арам болғандықтан айттым, сол кезде болды ол арам. Қыздар сұрақ қойсам бола ма? Мерей, енді сен жаңа айтып жатсың ғой, бәрін аңға теңеп жатсың, иә, мақұл, өзіңнің жеке нең ғой. Ал Индира ханым сені жақтап жатыр. Енді Индира ханымды қандай аңға теңгейсің, айтшы?
Жана ханым өйстіп сұрап алады да өздері ше, сосын соңында өздері ренжиді, неге деймін да. Жоқ, сұрап алғанда емес қой Гүлназия, бұл жерде Индира ханым жақтап отыр, ол нәрсені дұрыс деп, ал мақұл дұрыс екен, енді теңеп көрсін, дұрыс болса бір-бірін былай сұрақ қояйық, Индира ханым, егер сізді өзінің бір теңеулерінің қатарына тізіміне қосып қойса, сіз ренжімейсіз бе? Жоқ, мүлдем ренжімеймін. Өйткені ол кісінің мен білем қандай тонмен айтатын және қандай ниетпен айтатын. Ешқандай қара ниеті жоқ. Просто бұл жерде кім қалай қабылдайды? Өзі қара адам ба? Значит, қарап қабылдап тұр. Диана ханым просто ол кезде де ер жігіт нормально қабылдаған, енді қарындасымның еркелігі деп қабылдадым деді. Ізбасар да тоже нормально қабылдаған еді. И үміткер өзі одан кейін ең соңғы сұрап келгеннен кейін айтты оған жауабын. Бұдан кейін бәлкім қайталанбайтын беді. Просто күтулеріңіз керек еді. Ол не только Нона ханым, одан бөлек те эфирден тыста айтып жатқан адамдар бар да Мерейге. Сол үшін артын күтіңіздер дегім келеді. Аха. Меруерт ханымға жауап берсем болады ма? Меруерт ханымға? Индира ханымды мен қара пантераға ұқсатамын. Қара? Иә, өйткені ол жыртқыштан келеді, білемін, бірақ қалай айтсам болады? Қара пантера. Өзіне сенімді, нық өзіне не керек екенін білетін. Былай айтқанда, оған ешкім тиіспесе, ол да барлығына жақсы көзбен қарайды. Бірақ егер де оған хотя бы бір рет кішкене болсын тиіспетсе, ол кісіні, ол адамды мүлдем аямайды. Сондай сияқты көремін. Мен негізінде бара-бара жиі кіретін болдым мына жаққа. Пантера деген қандай болады, сілеусіннің қандай ерекшеліктері болады. Өзіме бір жануарлар әлемінен бір көптеген мағлұмат, ақпарат алып үйреніп жатырмын. Мысалы, пантераға келетін болсақ, бұл дейді мысықтарға жатады, бағана айтып өткендей, және қазіргі кезде 5 түрі бар екен. Ирбис, тигр, яғни жолбарыс, лев оларыстан, леопард және ягуар дейді. Осындайлардың қатарына жатады екенсіз. Және олардың тарихы өте тереңде, ежелден келе жатқан дейді пантераның түрлері. Мәссаған, сонымен осындай бүгінгі сабақтың қорытындысы. Сіздің телефонды алып, қызығып жатсыз ғой, или сізде сұрағыңыз келіп отыр ма? Мен? Иә. Мен тіпті Мерей бір күні маған өзі келіп айтса, мен сізді осыған ұқсатам десе, мен ренжімеймін. Шын айтам. Молодец. Ол адамның қабылдауына байланысты деп ойлаймын, өйткені шынымен де Мерей енді, иә, біз ескерту жасадық, адамды малға, жануарға теңемей дедік, бірақ енді Мерей енді көп жағдайда біреуді ренжіту мақсатында айтпайды ғой, өзінің бір пікірімен байланыстырып айтады. Сіздің мінезіңіздің ерекшелігі осындай деген сияқты, бірақ сізді қорғағаным емес. Егер кей қатысушыларға ол ұнамаса, одан да ол қатысушылардан кешірім сұрай салыңыз. Ол кешірімнен сіз кішірейіп те қалмайсыз. Ол кісілерге ұнамаса, әр адамның қабылдауына байланысты. Өйткені мысалы, Ізбасар мырзаның тарапынан сізге деген мысалы бір агрессияны да байқамадым. Неге мені қу түлкіге теңедің деген сияқты сөздерді, арыз шағымды біз естімедік. Негізі мен сол агрессияны тек қана Хамрақұл мырзаның жағынан көрдім. Енді Хамрақұл мырза өзі эфирге келген кезде кешірім сұрайын, иә, әрине. Одан мен ештеңе терять етпеймін, наоборот. Ал эфирге келмеуі соған байланысты ма? Шыны керек білмедім. Бірақ мысалы соңғы күні, сол кететін күні, менің қасымда отқан, 4 сағат қасымда отыр, енді бәрібір естисің ғой, адам не деп атқан. Маған қарай ашу ызасын енді ана жерде любой көреді енді. Жасыра алмады. Иә, жасыра алмады кәдімгідей. Мысалы бір сұрақ қойсам маған. Диана хан, Диана хан негізі зоопарк тоқтату керек, өйткені мен комментарийлар жиі оқимын да. Бұл жерде негіз сөз сізге де тиеді, бұл жерде ше. Мына жердің бәрі зоопарксыз, сол зоопарктың типа бір охраннигі сияқты деп елдер айтады да, сол үшін бұндай нәрсені доғару керек. Мына жақта бағана сілеусін десе, қалай еді, пантера десе, өзінше қол шапалақта отырық, сен малға теңегеніне не үшін қол шапалақта отырсың? Мен сен вообще түсінбеймін бар ма? Мінезінде басқасында вообще жануарға теңемей ақ қойса, нең бар? Мен сен сияқты адам емес, мен жеңіл қарап отырмын. Жоқ, мен де оны жеңіл қабылдадым да, просто халық түсініп атқан жоқ, мына қосылайық па или зоопарк па деп отыр елдің бәрі. Жоқ, енді өзің ойым. Кеше де бізді біраз көрермен түсінбей қалды, қосылайықта жемқорлық бар екен ғой деп біраз түсінбей, маған шағым жазғандар да болды мысалы. Жоқ, ол жерде мен түсіндірдім ғой. Сіз қалайша баймай өзіңізге көлік алмай жүрсіз, қатысушыларды шетінен қабылдап жатырсыз, үйлендіріп жатсыз, неге өзіңізге бір пәтер сатып алмайсыз деген пікірлер де болды. Жоқ, Диана ханым, ол жерде мен сразу түсіндіріп кеттім, бұл жерде ешқандай коррупция, ешқандай ақша жоқ бұл жерде. Енді бұл жерде мен де толық сеніммен айта аламын, бұл жер ешқандай да жануарлар әлемі емес, бұл жер зоопарк емес, бұл бір Мерейдің өзінің бір ойлап тапқан дүниесі. Енді не істейміз? Мерейді жобадан шығарып жіберейік пе? Жоқ, енді кішкентай қыз деп мен просто оны мен де жеңіл қабылдағам, просто бара-бара бәріміз мал болып кететін болдық. Біресе мен андай, біресе анауандай болып. Біз дәл қазір сырласу бөлмесіндегі Айдана мен Әділетті ортаға шақырып алсақ, қандай шешімге келді? Айдана Нұр-Сұлтан қаласына ұшып бара жатыр, қандай оймен ұшады? Сағына ма үміткерін, сағынбай ма?
шашыңыз енді бүгін төгіліп тұр. Рахмет, Диана Әдемі ханым. болып тұр, көз тимесін. Диана ханым, енді кішкене қобалжу бар, сондықтан да менің ойымша енді Нұрсұлтан қаласынан келгеннен кейін бәрі де бір кешкі ас ішіп, әңгімелесіп, сырлассақ болады. Сіздің қарсылығыңыз жоқ қой. Әйтпесе Нұрсұлтанға ұшып баруға да болады, егер уақытыңыз болса, бос уақытыңыз. Ниет жоқ па Нұрсұлтанға? Бармайсыз ба Айдананың артынан? Бармайым дейді, жарайды, енді кішкене ыңғайсыздан бізден ұялып тұрған жай бар. Рахмет келгеніңізге, сау болыңыз. Енді Мерей, сондықтан тағы да қайталап айтам, егер кейбір қатысушылардың намысына, шамына тиіп кетсе, онда ары қарай жалғастырмай және ол кісілерден кешірім сұрап, алдарынан өткеніңіз жөн деп есептеймін. Әркімнің енді намысы болады, әсіресе жігіттердің енді ер жігіт бар, Хамрақұл бар, мінекей біздің Жандос мырзамыз бар. Жақсы. Ағаларыңыз ғой енді сіздің. Иә, түсініп тұрмын. Негізі қазір Мерей саған ұсыныс жасағым келіп тұр. Мысалы, қатысушы жігіттерді бір батырларға теңесең келесің. Қыздарды қаншайымдарға теңесең. Сол жақсы олар еді деп айтқым. Бұл бір табылған ақыл болды. Сафар қылмай, сол бұл жерде ертегі әлемі қылып жіберсең, кәнекей күшті болып кететін еді. Не деген идея күшті. Мерей енді бұл идеяны ойланып көрер, бәлкім бір батырдың есімін естіп қаларымыз келесі эфирлерде. Онда осы жерде Жандос аға енді эфирде ғой, сол үшін кешірім сұрай салайын. Жандос мырза, сізге тиіп кеткен болсам, өзімнің сөздеріммен кешірім сұраймын сізден. Намысыңызға тиіп кететін болсам, кешірерсіз енді. Және біздің ханзадамыз бар. Ержігіт мырза негізі ренжімеген сияқты, өйткені Жоқ, мен өзіме кәрі қасқыр деді ғой, енді ол негізі мойындап айта салайын, жақты маған, ұнады ол негізі. Просто енді сырттан қарап жаңағыдай Жандос айтпақшы комментарийлерде жазып отыр, қызға жаным ашығаннан кейін жалпы сондай іс-әрекетін тоқтатқан дұрыс шығар деген мақсатта айтып отқаным ғой, менде реніш жоқ. Түсінікті. Таныстық жалғаса ма? Таныстық әлде қатысушы болсын ба? Таныстық тоқтайды, Диана ханым. Саған енді қатысушы боласыз ба? Және де осы жерде айта кеткенім, сіз маған енді мен сізге жоқ десем тағы да келем деп айтып жатсыз ғой. Өтініш келсе де алмақ қойыңыздар. Өйткені мен жігітке айтайын дегенім, жігітке мен үміт сыйлағым келмейді. Және де қатысушы бола ма, болмай ма енді өзінің еркі, өзінің еркісі ғой енді. Болсын ба, сіз қалайтын ба едіңіз? Өйткені болсам, мен үміткер қабылдамайтын қатысушы болам дейді, ондай болмаған бізде, жарайды енді, бірақ мен тек қана Мерейдің жүрегін жаулайтын қатысушы болам дейді. Жоқ, негізі сондай мақсатпен келетін болса, әрине мен оған қарсымын, өйткені айтып кеткенімдей үміт сыйлағым келмейді, бірақ негізі өзінің бағымды тауам десе, неге келмеске келіп отырсын. Дос болып көрейік дегендей. Таныстық тоқтады. Бұл Мерейдің шешімі. Біз кедергі бола алмаймыз. Реніш жоқ деп есептеймін. Жоқ, реніш жоқ. Алдағы уақытта егер бізде үлкен кастингтер жарияланып жатса, сізді міндетті түрде күтеміз. Әрине. Мүмкін бізден үйленіп кетерсіз. Сау болыңыз.